Сәлем, достар! Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Сенімен бірге мен, Аяла. Сабрина. Және де бүгін біз 24 сағат тырнақпен деген видео түсіретін боламыз. Қазір біз осы тырнақтарды жалғайтын боламыз. Сөйтіп мама бізге түрлі заданиялар беретін болады. Қызықты болайын деп тұр. Осы видеоға міндетті түрде лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ал осы кеттік, біз бастаймыз. Достар, біз мынаны ашайық. Жалғап алайық бірінші тырнағымызды. Уми аштым. Менде осындай әдемі. Менен сондай Куроми. Сәнді Куроми. Күшті, Аяла, сен күшті. Кән, Сабрина, уа. Қараңыздар, достар, Сабрина резинасы Куроми, футболкасы, кән, футболкасы Куроми и тырнағы да Куроми. Ал, достар, бізде видео бүгін қызықты болады. Ана клей екен, аха. А бірінші Аяла, Сабринанікін жабыстырып бер. Ол өзі жабыстыра алмайды, сондықтан. Сәнді пилкасы. Иә. Сәй. Тырнақпен қалай жұмыс жасайды екенсіздер, көреміз, иә? Иә. Дайынсыңдар ма? Иә. Онда жабыстырайық. Лалап. Қолыңды бүйтіп отыр. Аха. Мына жақта Медина жүр, піш пішті. Меди. Или қолға жабыстыра ма? Қолға жабыстырасың ғой, сосын барып тырнақты үстіне жабыстырасың да. Достар, Медина садикке барған, мен жұмысқа шықтым. Бізде сондай өзгерістер болып жатыр. Видео сала алмай кеткеніміздің себебі де сол. Міне, мына екі қыз тырнақ жабыстырайын деп жатыр. Қане, Сабрина? Уа! Міне, кім бір тырнақ көрсетші, кәне. Менен мынандай бар Қайсысы? ғой. Мынау ма? Иә. Так, екіншісі. Жоқ, ол бес саусаққа бес не шығар енді, размерімен болады ғой, иә. Мен отуға. Солай ол. Ол дәу болып кетеді ғой, Аяла, дәу болып кетпей ма? Ана жіңішкелерін істей бермейсің ба ғой? Күшті ғой. Мен қолымнан екен. Не, достар, Аяланікі міне осындай. Мына тырнақтар әдемі екен, иә, күшті көрінеді екен. Тағы бұрын бізде, біздің уақытымызда клейге жабыстырып, оны бүйтіп жабыстырып жүрдік. Қазір барлық нәрсе оңай болып кетті, қытайдың шығармайтыны жоқ. Бұны да қытайда шығарған. Иә, бәрі қытайдан келіп отыр ғой. Мына негізі тырнаққа жабыстырады ғой деймін. А, сосын барып бүйтіп кигізе ма? Әйтпесе болмай қалып жатыр ма? Былай, былай, иә. Мен оқыттым. Мына менің қолыма келетін сияқты. Иә, айттым ғой саған, сол жіңішкелерін жабыстырса маған. Жіңішке. Ал, достар, қазір дайын болғанда көрсетеміз. Ал, достар, міне, бірінші қолы бітті Сабринаның. Қане, тырнақтары? Уа, күшті болды. Мен ананың қол. Енді екінші қолға жабыстырамыз и оны да көрсетеміз қазір. Сен сонымен жазу жаза аласың ба? Иә. Қазір көреміз. Екеуіңе қиын қиын жұмыстар беремін. Тырнақпен қалай істейді екенсің? 24 сағат тырнақпен жүрген қандай болады Ана екен? түске дейін қатты. Ай, ана түске дейін. Ал, достар, міне, екі қыздың тырнағы дайын. Кән. Екі. Аяланікі былай көрсетсе, ала былай көрсетсе. Уа, күшті жарасып қалыпты ғой. Үлкен қыздардың қолы ұқсап қалды. Сабринанікі ма, Куроми болды ғана. Тырнағы Куроми, үсті Куроми. Уа, өйстіп кетеді да енді бұл қыз отыр енді. Ал енді сендерге мына тырнақпен қандай екен? Күшті екен. Нормально? Тірлік істей аласыңдар ма Иә. Иә. деп ойлайсыңдар ма сендер? Иә. Сөйтіп ойлайсыңдар, иә, бірақ, иә. Ал тарақтарыңды алып келіңдер, сөйтіңдер да, шаштарыңды тарап. Қасы? Сумкаларыңды алып келіңдер, сөйтіп жазу жазамыз. Давайте. Ал міне, достар, екі қызға сумка әкеліп, дәптер әкеліңдер дедім. Ал енді дәптерлеріңді алып, ручка алып дайындалыңдар. Қал, Сабрина, ручкаңды ал. Кетті. Ештеңе қылмайды. Сабринаның бір тырнағы түсті. Түскен жоқ. Ой. Түсіп кетті менікі. Сарна, ручкасы да көрінеді ғой. Пеналы да көрінеді. Сен Иә. пенал көрсет. Ай. Барлық нәрсесі көрінеді. Ай, мынау түсті. Қазір клейлеп қоямыз. Ай. Ештеңе қылмайды. Түсіп жатқан жоқ, достар. Мен ышығыш Куроми. Ышығыш Иә. Куроми. Ышығышты Куроми. Иә. Не деп жазамын? Бізбен бірге деп. Иә. Мен же Сабрина деп Куроми деп жазамын. Ойбай. Қайтесің? Мен тарам, мама. Е, болды, отыр, отыр, отыр. Отыр. Мен тарам. Отыр. Мен тарағым ғой. Әперші ана тарақты. Кән. Аяла. Қалай екен? Жазсай, Сәби. Аш нені, Нормально. дәптерін. Жаза аламын екенсің. Мен андай оқып кетемін. Жазды ма? Молодец. Ал Сабринаның несін, дәптерін ашып берші. Ручкасымен бірге. Жазатын ручка ал. Ана ручкасы жазбайды. Түсіп кеткен. Қазір жабыстырамыз. Ештеңе қылмайды. Істемейді дегеніңіз. Үн бере салайын ба? Істемейді дегеніңіз. Мынандай болып тұр ғой менде. Жаза ма? Не кетті мынау? Сабрина деп жаз. Кән. Аха. Ой. Жазамын анау. Мына мен жазшы. Жазып отыр ғой. Өзі қатты баспай жатыр ма? Ыңғайсыз болып отыр да тырнағымен. Тырнағың ыңғайсыз болып отыр ма? Иә. Марина. Да, жазамын. Аха. Өзінің атын жазып алады, достар, бұл. И на жаз енді. А, жазамын ба? Алапа. Міне, достар, Сабрина деп жазды. Молодец. Бірінші неден өттіңдер. Так, Аяла міне бізбен бірге. И Сабрина өзінің атын Сабрина деп жазды. Молодцы, қыздар. Саламын оны. Ал енді бұны қайтып орнына салыңдар. Сумкаларыңа қайтып салыңдар. Сасай. Қасай. Сасай. Қазір жабыстырып беремін ғой. Жасамай көненді. Сасай сен. Сен сап қой, сосын ендігі неге, заданиеге жабыстырып беремін. Алмай қалады ғой сосын. Сол жерге жинап қоя сал, Сабрина. Аялаға шле қиын болып жатқан жоқ. Дұрыс па? Қиын ба? Айда. Қаламның бәрін Медина шашып кетті. Еще мынаның бәрі Сабринанікі. Иә, тырнақтарыңды абайлаңдар. Сабрина, тырнағың бар, түсіп қалмасын, қазір тағы да жылайсың. Әдемелеп, кәні. Қазір шай ішесіңдер. Иә? Иә. Нанды қайтып жейді екенсіңдер десе. Тырнақпен бәрібір ыңғайсыз болады, иә? Иә. Жай істейсің ғой. Қазір бетін жабатын одан Ана жақтан жоқ па? Мына екі қыз мына жерде жинады. Енді Аяла асмер істеп жүрші кәдімгі тырнағымен күшті. А, күшті болады екен. Менікі? Тарағы да күшті, тырнағы да күшті. Менікі тырнамайды. Сәл. Қане, Сабрина. Уа, күшті істейді екен Сабрина да. Қане, Сабринаның тарағы. Одан да күшті асмер шығады екен ғой. Мен қазір жастырамын. Мама, өзім жастырдым. Ал енді жаңағы немізді жалғастырайық ары Ойын, қарай. Так, ойындарыңды ойнаңдар. Ой, тырнағым. Тырнағың Тырнағыңды ха, сөйтіп басып басып жібереді. Клей сәл андай слабыйлау болады екен. Мама, клей жапты. Иә, Аялаға, сен тырнағыңа тура келді да. Кімдіке? Сабринаға сәл дәулеу болғасын, несі шығып кетеді екен. Иә, кән, Сабрина, не ойнайсың сен? Менше. Ой, ой, түске тиіп қалды. Тырнағың ыңғайсыз болып жатыр ма? Иә. Істемей жатсың ба? Мынандай Аяла, ойнаймын. сен ше? Ойбай, Аяла, қиын жерге ғой. қоясың ба? Мама, мен шашымды алып жатыр. Надо бүйтіп секіру керек. А, Ойбай. Менікі де. А менікі де. Тырнақпен ыңғайсыз болып отыр ма? Иә. А Ойбай. менікі. Ой, біреу ұтып қойды. Өліп қалдың ба? О. Мама, мынаны қасай. Ал енді, Сабрина, сен не ойнай жатырсың? Мынандай. Опи. Паркур. Қазір тырнағын көрсет қойшы қазір. Жоқ, ана жерге қойсай тырнағыңды. Жерге қойсай. Мына жерім түсті, мама. Жабыстырып. Жабыстырып қойсаң. Қазір, Аяла, жаңа ойынды жалғастырып жатырсың ба? Иә. Ой. Мына мен қиын ғой. Немен? Тырнақпен. Тырнақпен ба? Негізі ұтып кететін тұғын бұдан. Тырнақпен қиын дейді. Сіздер де ойнап көріңіздер, тырнақпен қалай болады екен. Не, не, не? Мен қасай. Қойса, бастаса енді. Мен қалай істеймін? Бастаса. Сен ана қолыңмен ойнай бер. Мхм. Менде мынандай бар ғой, асай. Не? Мынандай. Не алды, Аяла? Өлмедің бе әлі? Ойнап жатырсың ба? Иә. Ой, Өлмедім. түсіп кетпейді. Папа, біз істемей қалдық. Біз басқа ойын ойнап жатырмық мынандай. Мен Қандай ойын? осындай «Математическая гонка» деген ойнаймын. Мен де мынандай ойнаймын. Сабрина мынандай. Ойбай. Ана қыз ғой. Кән, ойнашы. Ой, түсіп кетті. Сәйсейкі жаман қатады ғой, Мен иә. көремеймін. Тырнағын сындырма ма? Ей, вот. О, мінде. Ой, түсіп Менікі мынандай. Так. Ай, ана бантигі бар ғой, ана қыздың. Иә, басыма кетті. Ай, ана қыздың бантигі бар ғой еще. Ё-моё. Бір табу керек. А, өліп. Бір қолыммен ойнап жатырмын, бір қолыммен түсіріп жатырмын. 21 ютубта жазасың ғой, новый ойын. Ё-моё, неге басыма кетті? Мына жерде не ойнауға болады басқа? Мама, мама. Үш ит ойнайсың, Ана жақта. мен бантик сонымен кетемін. О, бастап кетті. Жүгірейік. Жеті, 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 жеті. Ей, менде мынандай бар ғой, айтпақшы. А, Жеті, жеті, жеті. менде мынандай бар, бүйтіп секіретін. Мен Так, басқа ойнайын деп жатырмын. 10. 10, 10, 10. О, мен өтіп кеттім, Аяла. Молодец. Так, мынамен мынау көрінбейді ғой. Мына қарасаңыздаршы, мына дәу секіреді. Ой, құлап ұтылып қалдым, кеттім. достар, короче. Ой, құлап. Біздің видеомыз ары қарай жалғасуда. Жаңа тырнақтары түсіп қалды, клей нашар екен. Жаңа видеоның өзінде Сабринанікі бірі түсіп, бірін алып салып жүр едік. Ал енді осы видеоның аяғын екі қыз шомылып, ваннаға түсіп, беттерін тазалап и маска қазір беттеріне жағып жатады. Осымен видеомызды біз, иә, осы маска арқылы бітіреміз. Ал ашып, беттеріңе маскалеріңді жабыстырып алыңдар. Қасан ашасың? Ей, өзің ашып. Ашайын. Өзің ашып үйрен, Сабрина. Сен өзің. Ашайын. Аштың ба? Иә. Ай, аш сөйтіп. Аяла, сен анаған бетіне жабыстырып берсе, ол бетіне жабыстыра алмайды екенсің. Міне, Сабринанікі. Маскасы. Ойсы әдемі. Шашыңды тартсай, Сабрина, сен. Су алсай. Ұстап отыр. Ұзай ойласы. Кәдімгі, маған қарашы, бетіңді. Мен Сабинаның бетіне таза. Көзің ашып, бүйтіп көзің жұмып тұр қазір ше, мақма. Бетіңе туралап болғасын, бетіңді ашасың. Давай. Шаш ше. Сен шашың. Бүйтіп қолыңмен ұстап тұрсай шашыңды. Ой. Қолыңмен ұстап тұрсай шашыңды. Шашыңды. Ha, сөйтіп ұстап тұр, а. Мұздай ма екен деп қояды. Ой, не болды мынау? Ал, достар, міне, екеуі маска тағып алды бетіне. Е, жан, Сабринаның түрін қараңдар. Так, осымен біздің Видеомыз аяқталды. Аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамыз. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар. Бәрінен де маған Сабринаның түрі ұнап тұр да, Саби.